Сәлем ай. Сәлем Амина. Қайдан келесің? Туған өлкенің тарихи ескерткіштері, ұлы тұлғалар жайлы ақпарат жинап келемін. Ендеше сен іздеген тарихи ескерткіш бүгін дәл алдында тұр. Бұл қандай ескерткіш? Маған нағыз тарихи ескерткіш қажет. Көпшілікке танымал Еке Соқым киім білесің бе? Иә, әрине білемін. Осы күйдің авторы қазақ халқының күйші композиторы Әбдімомын Желдібаев атамыздың Ерке Сықым күйіне арналған ескерткіш. I felt that the true love can only be conveyed through the thin strings of the dombra. How beautiful Kazakh girls are their gait, how they hold up and their manner of behavior. This key a piece of art is composite character of Kazakh girls. I tried to convey this, said the author in describing his composition. О, Амина, как сказал великий Абай, без любви жизнь пуста, да и песня, и мелодия, и күй рождается из любви. Асемай, біздің елде, оның ішінде Шырайлы Шу өлкесінде Ерке Сықым күйінің құрметіне 2011 жылы осы ескерткіш орнатылған. Қандай мақтаныш сезімі десеңші? Иә, Амина, бұл деген күйдің құдіреттілігінің шексіздігі деп білемін. Әбдімомын Желдібаев атамызды «Күй требует честности и чистоты. Без этих двух она не затронет сердце слушателей. Я много думаю перед тем, как писать свое произведение», деген пікірін баспасөз бетінен оқыған болатынмын. Амина, міне тарихи ескерткіш осы деп білемін. Ендеше Әбдімомын Желдібаев атамыздан Ерке Сықым күйі туралы аз кем сұхбат алып қайтсақ қалай қарайсың? Әсемай, мына идеям өте керемет екен. Кеттік онда. Қара шаңырақ Мұхтар Әуезов мектебінен сізге сәлем беру үшін арнайы келіп отырмыз. Ата, өзіңізбен кездескенімізге көп қуаныштымыз. Біз сіздің шығармаларыңызбен таныспыз. Осы әлемге, елге танылған Ерке Сықым күйінің шығу тарихы туралы сұхбат алсақ қалай қарайсыз? Қарсы емессіз бе? Оған енді келсем ғой. Күй деген, алдыменен күй дегеніміз не? Соған анықтама берейік. Күй бұл ананың егіз тілі. Сөз айтып сөз жеткізе алмаған да күй жеткізген. Сөз айтып батыл жетпегенде сөзбен енді, батыл жетпегенде күймен жеткізген құдірет бұл күй. Ата, күйге әнге арналып еш жерде ескерткіш қойылмаған. Осы біздің Шырайлы Шу жерінде Ерке Сықым күйіне арналып ескерткіш қойылған. Бұл идея қалай пайда болды және ол қалай іске асты? Бұл енді қазақ күйлерінде қазақ халқының атақты өткен ғұлама күйшілер болды. Ана Құрманғазы, Пиядас дейміз. Тәттімет дейміз, Шертөгейдің шебері, философ дейміз. Дәулеткерей деген кісі күйші өткен төрі, ол кісіні ерек күйші дейміз. Қазанғап деген күйші өткен. Бұлардың бәрінде де мынау Дәулеткерей өте ерек күйші болған. Сұлулықты, көркемдікті, әдемілікті, әсемдікті күйменен жырлаған адам. Бұл кісінің жаңағы Қосалқа деген, Женгем сиер деген, Құдаша деген күйлері бар. Бұның бәрі әйел затына, әйел қауымына арналған күйлер. Ал енді менің мынау Ерке Сықым күйім, мысалға, ол бүкіл халықты емес. Әлем қазір. Мына тағаны сұрынбайы әлемде тартып, қазір Жапонда тартып жүр. Қытайында тартып жүр, домбыра үйреніп. Кәрістерінде тартып жүр, венгерлерінде тартып жүр, орыстарында тартып жүр, мысалға, қазақтың домбырасын. Сол қазақтың домбырасын ішінде осы Ерке Сықым көп пайдаланады. Ана кешегі, ана Америкада қайырлы таң деген фантаменен Ерке Сықым ойналып жатыр. Әне, көрдіңдер ме оны? Сонда енді бұл халықтың игілігін айналған, бұл Желдібаевтың күйі емес қазір. Халықтың күйі болып кетті ғой. Жүз домбырасы ойнаса, жүз сырлығын ойнайды, бірақ бір жаман жері. Енді лирикалық күй деген өте жоқтың қасы деп айтуға болады.
Сол менің осы өнер жолындағы мақсатым қазақ қыздарын, қазақ әйелдерін көргендігін, сұлулығын, әсемпаздығын паш етіп, сол кісілердің жан нәзіктігін, жан дүниесін кеңдігін, көргендігін суреттеуге мақсат қойып алдыма. 20 жылдан мен осы фитура толғанымды. 20 жылдай уақыт мен осындай бір күй жазсам деген. Сәті түсті, Ерке Сылқым күйі туды. Бұл қазақ қыздарының, сұлуларының қыздарының. Ай, шырке. Солай жазылған дүние ғой. Мен тәрбиелеп, сен қалай болдың? Ерке Сылқым күйі. Қандай қарсылық болдың? Thank you.